кезінде сәресіге ұйықтап қалған адам не істейді ал рамазанда күндіз байқамай тамақ жеп қойған адамның үкімі қандай сапарға шыққан адам аузын ашады ма ал рамазанда емделіп немесе дәректіріп жүрген адамның оразасы бұзыла ма ассалаумағалейкум ардақта ағайын эфирде маңызды мәселе бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы оразаға байланысты жиі қойылатын сұрақтар деп аталады студиямыздың бүгінгі қонақтары алматы қаласы қарағайлы мешітінің бас имамы ермек көкірекбаев және алматы қаласы ақсай Мештінің азаншысы кенжебай ермаханов ассалаумағалейкум студиямызға қош келдіңіздер ал енді алғашқы сұрақты ереке өзіңізден бастайық ә... бізге жылда осы рамазан басталатын уақыт жақындаған сәттен бастап телефоннан немесе осы электронды поштамызға әлеуметтік желіден көптеген сұрақтар түсе бастайды сол сұрақтардың бәрін ауамын қарасақ сол жылда қойылатын сұрақтар қайталанады тіпті рамазанның алғаш күндері тікелей эфир басталған кезде де сол сұрақтар күнде қайталанып келеді соған байланысты бүгін тақырыпты та арнайы осы рамазанға байланысты жиі қойылатын сұрақтар деп ә, осы сұрақ жауап қылып фих сұрақтарын арнасақ деп отырмыз Әлі, әуелі сұрақ ереке жасыратын жоқ рамазан басталатын уақытта бір он он күн қалған кезде көп адамдар ә, көп адамдардың ішінде биыл ораза ұстасам ба екен ұстамасам ба деген екі ұшты ойда тұрады осындай адамдарға ә, бір күш беретін солардың бір тәуекелін күшейтетін бір сөздеріңізді арнасаңыз алғаш және жалпы оразаның үкімі қандай парыз болса парыз деген сөздің мағынасын түсіндірсеңіз бисмилляхи рахмани рахим аллаға мақтау пайғамбарымызға салауат болсын жалпы біз исі қазақ мұсылманның баласы бұны әуелден алла тағаланың бұйырған бұйрығы ораза парыз деп білем себебі алла тағала құран кәрімде бақара сүресінде айтады ей э, иман келтіргендер сендерге бұрынғыларға парыз болған секілді сендерге де рамазан айында ораза ұстау парыз деді енді осы құран аятынан қарап біз оразаның бізге бұйырылған бұйрық екенін ұйғарсақ пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның хадис шаритінде айтады ислам бес негізден құралған дейді соның бірі осы ораза яғни ә, пайғамбар хадисімен алла аятпен қуаттап жатқан ә, бұл бұйрықты неге орындамасқа А бұны орындамаған адам ә, енді үлкен қателікке барады күнәһар болады дегенмен де ә, қазақ айтады мұсылман болу әсте әсте кәпір болу бір ақ дейді енді ораза айы келген кезде ә, сондай алла тағала бұрын біліп білмей деген қате кемшілігіміздің бәрін кешірем деп тұрса рамазанда молынан сауап берем деп тұрса неге осы биылдан бастап бисмилля деп тәуекел етіп тәубе етіп аллаға шын берілсек алла тағала біздің тоубамызды қабыл етуші алла біздің күнәмізді кешіруші сондықтан осындай күнәлар кешіріліп сауаптар еселенетін 12 айдың сұлтаны болған ұлық рамазан айында бисмилля деп нәрседен қорықпастан құдайға тәуекел етіп бел буып ораза ұстаған абзал бәрекелді мынандай ғажап ә, мәселе оқып қалдым да көп ораза ұстаған адам алғаш ораза ұстаған адамдардың алғашқы әсерімен бөліседі ғой сол кісілердің барлығы бүйтіп айтады екен алғашқы үш күні қиын болды қалған күн үйреніп кеттім дейді екен алғашқы үш күні қиын болды яғни ешқандай қиындықсыз сол алғашқы үш күнге шыдап берсе бір ана переходной возраст дейді ғой жаңағы өтпелі кезеңнен өтіп кеткен адам ары қарата үйренісіп аяқ алып көкке жаңағы ары қарата адам болып кететін сияқты бұл мәселе сондай бағанағы оңай мәселе десеңізші тіпті медицина ғұлама ғалымдары айтады дәрігерлер адам 30 күн тамақсыз шыдай алады дейді ал суға шыдай алмайды ал бірақ соны алла тағаланың өзі қысқа ғана енді азаннан кешке дейін азғантай уақыт суға ыы альхамдулилля қанша жылдан бері ораза ұстап жүрміз шыдаймыз төземіз бәрекелді енді кенжеке келесі сұрақ сізге жалпы ә, оразаға қалай ниет етеміз кез келген енді амал ниеттен басталады ғой адам өзінің ойында бір нәрсені түйеді содан басталады қалай ниет етеміз және осы ораза қабыл болу үшін қандай шарттар бар бисмилляхи рахмани рахим аса қамқор ерекше мейірімді алланың атымен бастаймын негізі ораза дұрыс болуы үшін оның қалай біз ниет етеміз алланың разылығы үшін таңның атысынан күннің батысына дейін е алла тағала сенің разылығың үшін ғана ораза ұстадым сол оразамды қабыл ет маған күш қуат бер деп дұға жасап ой түйеміз одан соң рамазан оразасында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадисінде келтіреді кімде кім дейді шынайы аллаға иман келтірген шынайы сауабын алладан үміт етіп ораза ұстайтын болса дейді оның бұрынғы күнәларының барлығы кешіріліп кетеді дейді сондықтан құрметті бауырлар ағалар мына ораза ұстаймын деп деушілерге алла тағала бізге қазіргі таңда еліміздің тәуелсіздігін баянды етіп еліміз тыныш осындай бір бейбітшілік заманда бізге барлық нәрсені беріп қойды алла тағала осы нәрсеге шүкіршілік етіп ораза ұстағанымыз дұрыс болады иншалла алла тағала ниеттеріңізді қабыл етсін бәрекелді ә. демек ә, оразаның қабыл болу үшін алла разылығы үшін деген ниет керек сол кезде ғана біздің оразамыз қабыл болып күнәларымыз кешіріледі екінші шарт жаңағы оразаны бұзып қоймайтын амалдарды сақтап тұрсақ болды ә, осы кезде біздің оразамыз иншалла дұрыс болады енді келесі сұрақ ереке көп қойылатын жиі қойылатын сұрақтардың бірі мынандай мынандай оқиға оқиға бар емізулі баласы бар әйелдер жүкті әйелдердің оразасы қалайолды ол кісілер қалай ораза ұстайды немесе ыыы оларға қандай жеңілдік бар және ең қызығы мынандай оқиғалар да кездеседі бір әйел жүкті болады ораза ұстауған ниет етіп жүрген жылы жүкті болып қалады да енді білесіздер қазір енді көп адамдар әйел адамдар әлсіз болып жатыр ғой жаңағы ыыы выхидыш дейі ма угроза ма жаңағы баланың түсіп қалу қаупі төніп тұрады соған байланысты ол кісі оразасын ұстамайды жүкті болған келесі жылы баласын емізеді емізетін болып тағы ұстамайды үшінші жылы енді тағы да екі қабат болып қалады сөйтеді да оған екі қабат болып оразасын ұстай алмайды төртінші жылы қайтадан оны емізетін болып оразаы ұстамайды сөйтіп үш бала ма төрт, төрт балаға дейін жалғасады ғой ана кісіде ше сонымен шынымен оразасын ұстай алмай қалады енді осындай да жағдайлар кездесіп жатыр жалпы шариғат осы туралы не айтады енді біздің абу ханифа масхабы бойынша ә, әнас ибн мәліктен жеткен хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи алам былай деп айтады осыны не қылады яғни жолаушы адам намазын қысқартсын дейді ал ә, сапарда жүрген адам ә, оразасын ұстамай ақ қоюына рұқсат дейді пайғамбар айтып жатыр және ә, емізулі ана болмаса жүкті әйел ә, оразасын яғни осы жағдайдан арылғаннан кейін оразасын кейін қарызын өтесін деген алланың елшісі сондықтан ә, енді адам тіпті мына қазіргі экологияға байланысты ә, біздің дініміз асыл дініміз ислам адамның өміріне өте қатты мән берген дін бұл ислам hmm. сондықтан алла тағала және оның елшісі бұндай нәрсенің барлығын елеп ескерген айтқан яғни yani, сапарда болсаң қиналасың ораза ұстамай ақ қойсаң да рұқсат ал енді жаңағыдай жүкті болсаң болмаса үзілі болсаң тағы да саған рұқсат себебі балаға қуат керек ол жаңағыдай өзінің қазір ұзақ уақытта судан басқадан тыйса іштегі балаға болмаса еміз жатқан балаға зияны тиюі мүмкін сондықтан алла тағала және оның елшісі рұқсат еткен яғни ол сол рамазанды ұстамаса болады бірақ кейіннен өтеуиә yeah, өте өте. рамазаннан басқа кейінгі айларда осы жаңағыдай баласы өскеннен кейін болмаса аман есен босанғаннан кейін ә, уақыты келген кезде денсаулығы бәрі қалыпты болған кезде оразасын міндетті түрде қазасын орындайды өтейді орындай, өте. себебі парыз ол мойынға қарыз қарызды адам орындау керек өтеу керек өте өте. егер жаңағыдай ұзаққа созылып бара жатса ондай жағдайда қалай болады мысалға ә, келесі сұрақ соған тіреліп тұр кенжеке ыыы ә, келесі сұрақ денсаулығым жарамайды денсаулығым жарамайды оразаны қайтемн жасының үлкендігіне байланысты болуы мүмкін алла тағала құрани кәрімінде келтіреді ғой егер қарт кісілер болса ауру кісілер болса ә, сапарда болса кімде кім сіздерден сапарда болса ауру кісі болса олар басқа күндер өтесін дейді болмаса оған шамасы жетпесе фидия берсін дейді ғу. яғни фидия дегеніміз не фидия дегеніміз бір міскінді тамақтандыру ғу бір міскінді тамақтандыру 30 күн бойына таңда оның тамағын беру ауыз бекітуге одан соң ауыз ашардағы тамағын беру осы фидия болып есептелінеді сондықтан қарт кісілерге бағана ерекен айтпақшы емізулі әйелдерге ол кісілерге басқа күндері өтеуге тура келеді яғни ә, сапарда болатын болса басқа уақыттарда сапардан келгеннен кейін қайтқаннан кейін ал үлкен қарт кісілерге болатын болса ауру кісілерге болатын болса мысалы жазылмайтын аурулар болады ғой рак болмаса тағы да басқа да. қиын аурулар яғни сусыз болмайтын мысалы сахар деп айтып жатады сондай нәрселерге не, не, не болады жеңілдік береді алла тағала яғни, яғни о, әр күніне бір адамды бір адамды ауызна тамақтандырутамақтандырып yeah, ана ә, ә, әлгі хасан әл басридің керемет сөзі бар еді ғой әлгі қыс, қыс мұсылманның науқаны құлшылық ететін маусымы себебі оның күндізі оразасы үшін қысқа түні ә, қолшылық қырды. Қолшылық қырды. құлшылық үшін түнгі намаз үшін ұзақ деген сияқты ғы. болмаса жаңа кісілер жаңа өзіңіз айтқандай балаға зиян тиіп кетпей, кет, кетпесін десе онда қыстық мезгілде өтесе керемет болады емес әрине енді керемет мынандай хасан ыыы хадис бар екен термизде келген Сосырам, алла тағала оразаны же намаздың жартысын жолаушыға жеңілдетті ал аяғы ауыр және емізулі баласы бар әйелдерге де оразаны жеңілдетті деген хадисі бар екен келесі сұрақ ереке көп адамдарда алғаш рет оразаны бастайды да ораза ұстайды сөйтеді да 5 күннен кейін ораза тастап қоятын кісілер болады аузын ашып жібереді не себеп болды деп зерттесек сәресіге тұра алмай қалады екен қиналады екен сәресіге тұра алмайды енді күнделікті деңгейде қазір мысалға міне сағат ыыы ә, төрттің уақытысында кіріп жүр ма төрттің уақытысы ол кезде сәл артқа шегінеді үш үш қырықта ма сондай уақытта кіруі мүмкін жаңағы сәресінің уақыты ол үш қырыққа дейін тамақ ішіп біту керек ол үшін үште тұру керек яғни yani, түн күнде үште тұруға дағдыланбаған үйренбеген адамдар не істейді тұра алмайды төрт бес күн тұра алмай кейін не істейді жаңағы оразаны ары қарта ашып жібереді сондықтан да жалпы сәресіге а, сәресіге тұра алмай қалған адам не және тағы бір нәрсе сәресіге тұру үшін не істеу керек сәресіге тұру үшін алдын ала соның жаңағыдай мысалы ә, жатар кезде мысалы сағат қоңырауын қойып ниет етіп аллаға сиынып ә, жату керек жәрден ә, алла жәрдем иә алла жәрдем беріп мына алла мына оразаға деген шын ықылас бірінші махаббат керек алланы жақсы көрек, пайғамбарды жақсы көреді сонда шын ықыластанған кезде адам без будильник оянатын болады былайша айтқандас сондықтан бірінші басты ықылас керек ниет керек ә. одан кейін сәресіге ә, пайғамбар салаллаху хадисі бар егер де кімде кім бір күндік оразаны рамазан айында бір күн оразаны ұстаса жетпіс жылдық тозақ отынан алыс етеді деген ал енді осындай нәрседен мысалы сол адам сол күні оразасын ашып жіберсе мысалы сондайдан махұрұм қалады көрдіңіз ба сондықтан біз ә, егер сәресіне ұйықтап қалған жағдайда алладан кешірім сұрап ештеңке ішіп жемей ә, сол күні ниеттен күніге ниеттеніп жату керек енді белгісіз ғой мысалы ұйықтап қалған жағдайда сол түнде ниеттеніп жатса азанда ештеңе ішпей жемей алладан кешірім сұрап ары қарай таң намазын оқып жалғастыра берсе болады сондықтан ә, мүмкінше пайғамбар тасахару ә, сәресінде ә, сәресін ішіңдер сәресіде береке бар дейді тіпті бір жұтым су болса да сәресін ішіп ә, ауыздарыңды бекітіңдер деген сондықтан біз мұсылмандарда міндетті түрде сәресін ішкен абзал ал енді пендешілікпен кейде шаршап сәресінде мысалы айда бір рез, екі рез жіберіп алса онда жаңағыдай ә, күдіктенбей күмәнданбай оразасын ары қарай жалғастыра берсін ештеңке ішпей жеместен оның оразасы қабыл иншалла бәрекелді тіпті бір хадисте сәресін ішкен адамға алла тағала ол адамды рақым етеді періштелер ол адамға кешірім тілейді деген екен ә. ал тіпті бір анандай бір оқиға бар еді бір кісі айтты ғой әй сәресіге тұра алмай жүрмін десе азанда мың доллар беремін десем тұратын бең десе айтты тұратын едім деп айтады дейді да онда сен ә. оның маңызын түсіне алмай жатқан шығарсың бәлкім депті жаңағы кісі ә. сол сияқты ә. да. маңызды түсне өзіңіз айтқандай қаншама игіліктерден құр қалған ә. ә. адам осыны ойласа ол адам ұйықтап жатуы мүмкін емес қой енді мың доллар ол будиниктен сәл ерте тұрғызады ғой кешіріңіз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам хадисінде келтіреді ғой кімде кім бір күнді себепсізден себепсіз жіберіп алатын болса ол өмір бақи ораза ұстап өтсе де дейді сол бір күннің сауабына жетпейді дейді толтыра алмауы мүмкін толтыра алмайдыәрекелді көрдіңіз бкелді енді келесі сұрақ кенжеке өзіңізге ораза кезінде түкірік жұтуға болады ма мына түкірік жұтпай адам жүрген адамдарды да көрдім мен ше бір кісі үш күн ба төрт күн сөйтіп шынымен түкірік жұтпай шыдапты аузы деген кеуіп кетеген кешке таман бас айналып құлайды екен жаңағы кісі сол сол кісі енді айтады ғой үшінші ма төртінші күні біреу жоғалып қалыпы сол айтыпты оған ей айналайыне түкірік жұту деген ол жұта бересің деп жаңағы ол кісі сол жұтуға болмайды дегенді дұрыс түсінбей қалса керек осыны тарқатып айтып берсеңіз иә ыыы мынау мысалға қазір адам баласымыз ғой өзіміз сөйлеп жатқан кезде ол міндетті түрде не келеді сілекей келеді ал ға. сол сілекейді жұтпай жүру деген нәрсе ол мысалға мұсылмандардың әдеттерінде далаға түкіруге мысалға далаға түкіруге ел көретін жерге жолға, жолға түкіруге мүкрах болады ға. сондықтан оны жұтып егер оны жинамай жұтатын болсақ, ол болады. Ға. айып жоқ ал егер оны ж... көбі көп қылып жинақтап жұтатын болса онда ол оразаның бұзып жіберуі мүмкін бұзып жіберуі мүмкін бәрекелді ә, тағы да бір сұрақ ереке ораза ұстаушы адам ұмытып тамақ жеп қойса не болады пайғамбарымыз айтады егер адам оразалы адам ұмытып кетіп ішіп жеп қойса онда ары қарай ештеңе жеместен есіне түскен кезде оразасын жалғастырсын дейді себебі оны алла тағала шөлін қандырды алла ішкізді жегізді дейді сондықтан ұмытып қойса оған не жоқ кінә жоқ алла кешіреді ары қарай оразасы жалғасса оразасы сахих дұрыс болып есептеледі ал енді есіне түскен кезде де ары жеп жерсе онда оған кафарат болады бәрекелді енді келесі сұрақ кенжеке сапардағы адам мені басқа қалаға жаңағы командировка дейді ғой іс сапарға жіберді дейді ол ұзақ уақытқа болуы мүмкін сондықтан да ондай адам не істейді оразасын қазіргі таңда енді ораза сапардағы адам деп мысалға бұрынғыдай көл, көліксіз тек қана арбамен жылқымен болмаса есекпен шығатын заман емес қазіргі таңда ұшаққа отырдың болмаса жол көлікке отырдың болмаса ыыы ә, тағы да жолаушылар пойыз пойз деген сияқты сондай бір адам пайдаланатын нәрселерге отырдың енді оларды қазіргі таңда алла тағаланың ол бізге берген жеңілдігі Аллат алла тағала бақара сүресінде айтады егер мұсылмандар сендер аузларың оразалы кезде сапарға шықсаңдар онда оразаларыңды ашсаңдар рұқсат дейді бұл алланың рұқсаты ал бірақ пенде қой мен сауаптан мақұрым қалмайын мына сауапты алайын жаңа айтты бір күндік ұстаған ораза ол яғни бүкіл өмір бақи ұстасаң да оны жіберіп алсаң ала мүмкін сауапты сондықтан мына қазіргі дамыған заманда ұшағы бар көлігі бар сондай жақсы жағдай жасалған кезде адам өзі қиналмаса шыдап беруге кішкене төзім болатын болса онда оразасын бұзбай ақ сол сауапты иеленуге мүмкіншілік болып тұрса оразасын бұзбай ұстаған абзал дейді ал бірақ дегенмен де ұзақ сапарда болған кезде алладан кешірім сұрап оразасын ашса яғни біздің ханафи қабында екеуінде де ғалымдардың көзқарасында рұқсат бар бәрекелді яғни ана аятта да жаңа келеді емес па жаңа сіз айтып отырған аяттың соңғы жағында да бірақ сендердің ораза ұстағандарың жақ егер алладан қорқсаңдар деген сияқты сол яғни үкім сол келесі сұрақ мынандай ұм... сұрақ көп адамдар енді ораза кезінде мысалға а, спортсмендер бар ораза кезінде спортсмендер бар спортпен шұғылданатын жарысқа баратын адамдар болуы мүмкін мысалға осындай адамдарға тренировка жасаса қалай болады деген сияқты сұрақтар бар мен спортпен шұғылдануыма бола ма деген сияқты ереке иә мұсылман қуатты болу керек мұсылман егер шамасы жетіп тұрса спортпен шұғылдануына рұқсат мх бірақ өзіне қатты аса зақым келетіндей қылып ыыы ә, неқылуға өзін қинауға болмайды мм мүмкін болса ыыы ә, күніге бір ә, бұрынғыдан сәл кішкене қысқартып ә, жасап жаттығып жүре берсе енді ол шыныққан адам ыы ол ол үшін қиын болмайды иә болады сондықтан шариғатта рұқсат иә бір кісі айтқан екен ғой ораза деген ол 24 сағат бойы аш жүру емес ораза деген күндіз ішетін тамағыңды түнге ауыстыру деген екен ғой иә болды ғой солай ғой негізінде сол ғой бұрын сіз күндіз ішіп жүре едіңіз енді сол тамақтың нормасын түнде ішсеңіз рұқсат сізге иә деген сияқты мәселе ғой яғни яғни соған қарағанда бір күндік норманың тамақтың нормасы бәрібір орындалып тұр тіпті рамазан кезінде кейбір де сол асып кетеді ғой сол нормадан сондықтан да жаңағы өзіңіз айтқандай спортшылар шынымен қиналмауы мүмкін келесі аузы берік адам ә, тісті тазалауына бола ма зубный паста қолдануға немесе мисвак қолдануына болады ма кенже Әр, болады әрине ә, егер оны жұтып қоймайтындай қауіп болмаса ұм. яғни тамағынан өтіп кететіндей ә, болмаса мисуактың да пайдаланған кезде мисуактың құрғағын пайдаланған абзал м өйткені суында ол сілекей жұтып қоюымыз мүмкін бәрекелді пайғамбарымыз айтқан екен да оразалы адам мисуак қолдансын деген екен бәрекелді иә енді мынандай сұрақ жалпы душқа ваннаға түсуге болад ма ораза мысалы енді күн ыстық қой енді қазірден белгілі ғой душқа ваннаға түсуге болады ма иә yeah, душқа ваннаға түсуге болады тіпті бассейнге де түсуге болады бірақ өте ә, аса қауіп яғни ә, ә, сақтық жасап ә, сақтық жасап ә, түссе оған шариғат рұқсат етеді ал бірақ енді ыыы ә, біз оразаны бәрі болады екен деп қатты жеңілдетіп жіберуге де болмайды кейде сол жаңағыдай ыстығына да шөліне де бәріне шыдаса оның сауабы одан сайын көбірек болады қиналған сайын yeah, арта түседі десеңізші қиналған сайын оразаның сауабы арта түсері хақ пайғамбарымызда әлгі қатты күннің ыстығында ораза кезінде басына су құйған туралы хадистер бар енді, ә, жеке, ереке, екен иә енді кенжеке ереке екеуіңіз жабылып жауап берсеңіздер өткен үлкен ауқымды сұрақ мынандай жиі кездесетін сұрақтардың бірі енді ол, ол сөздің ұяттығы жоқ ерлі зайыптылар ерлі зайыптылардың арасында қарым қатынастар бар ғой енді ә, бір ағамыздың жағдайынан көптеген кісілердің жағдайын түсіндім Ө, нандай мынандай сұрақтар түседі бір ай рамазанда күндіз әйелмен қосылуға болмайды ғой негізгі шарт тамақтан және жыныстық қатынастан тыйылады енді сол жыныстық қатынастан ол кісі тек қана күндіз емес бір ай бойы тыйылу керек деп түсініп сонымен ә, мен бұған шыдай алмаймын онда ораза ұстамай ақ қояйын деп жатқан сөйтіп оразаға келе алмай отқан адамдар да бар екен осыны тарқатып айтып берсеңіздер сахабалардың замандан да осындай болған екен арасында сонда алла тағала енді бәрін білуші ғой көруші алла тағала осыны біліп құранда аят түсіреді ә, оразаның түндерінде өздеріңнің ақ некелі жарларыңа жақындасуларың халал етілді дейді ә, сендер бір бірлеріңе ә, киім іспеттесіңдер деп алла тағала құранда осылай анық аят түсірген осы аятқа байланысты пайғамбар саллаллаху яғни рамазанның кешінде әйелдеріңмен жақындасуға ә, ә, рұқсат яғни yani, етілген рұқсат берген сондықтан біз мұсылмандар жалпы ораза айында осындай нәрсенің барлығын ақ қарасын айырып білген абзал бәрекелді енді ә, көптің көңілінде жүрген сұрақ қой енді ә, ұлы сөздің ұяттығы жоқ деп жатырмыз ғой жаңа ә, көп адам халыққа пайдалы болсын деп әп, ә, бұл сұрақты да қойғанды жөн көріп мысалға адам ә жүніп болып қалуы мүмкін түсінде жүніп болып қалуы мүмкін жаңағы енді ғылым тілінде палюия дейді оны осындай жағдайда адам қарады қараса жаңағы сәресінің уақыты өтіп бара жатыр таң намазының уақыты кіріп бара жатыр деген сияқты осындай жағдайда не істеу керек кенжеге ыы ғұсыл қиыад өйткені алла тағала құрани кәрімде де егер сендер жүніп болсаңдар онда тазаланыңдар деген аят келтіреді сондықтан біз жүніп күйінде жүре беруімізге болмайды сондықтан оразаға бірақ ешқандай әсері жоқ Ғым. ол кісі яғни сәресін ғұсылсыз да іше беруге болады іше беруге бірақ абзалы дұрысы егер уақыт болатын болса мүмкіндік болатын болса шомылып ғұсылын алып одан соң барып сәресін ішкені өте дұрыс бірақ дегенмен жаңағыдай рұқсат бар рұқсат бар. ал таң намазына енді ол өз алдына лғсыалу міндетті болады иә енді енді ораза ұстаушы әйел адамға Ә, жаңағы ай сайын келетін жаңағы етеккір мерзімі кеп қалды мысалға түсте кеп қалды түсте кеп, кеп қалды әйел адамға ол не сол күнді жалғастыра ма тоқтату керек па сол күні ол кісінің есептеліне ме немесе кейін жарты күн ұстай ма деген сияқты осындай сұрақтар бар ерке иә yeah, етеккір келген күннен бастап сол мезетте тоқтатылады аузы ашылады сосын осы яғни табиғи осы несі тазарғаннан кейін ары қарай оразасын жалғастырады кейін сол қанша күн ораза сол күндерін ораза біткеннен кейін ә, оның міндетті түрде қазасын өтейді орындайды бәрекелді енді кенжеге тағы да сұрақ бар ел арасында мынандай сөздер бар енді бұл енді жалған болса керек мысалға жаңағы ыыы ә, бет сүйісіп амандасуға бола мысалы мамаңызбен жаңағы анаңызбен әкеңізбен балаңыздың бетін сүюіңіз мүмкін әйеліңіздің бетінен сүйюіңіз мүмкін деген сияқты осындай болам осындай кезде ораза бұзып кетпейд ма кейбір кісілер бұл деген жаңағы ләззатқа жатады ораза кезінде өйтіп адам ләззат алмау керек әтір себінуг болмайды деген сияқты бір сондай бір иістен де ләззат алуға болмайды деген сияқты бір пікірлер тарап жүр халықтың арасында осы қаншалықты дұрыс иіс су себіну одан соң жақсы әтірді иіскеу гүлді иіскеу ол оразаны бұзбайды және өзіміздің халал ақнекелі жарымызды да сүю ол да бұзбайды өзіміздің махрам дейміз ғой исламда яғни өзіміздің жақындарымызды сүюде егер де әйелімізді сүйген болсақ та біз оны шахуатсыз ешқандай бір сезімсіз сүйген болсақ мысалға алыс сапардан келдіңіз алыс сапардан келген кезде әйеліңіз алдыңыздан жүгіріп шықты жүгіріп шыққан кезде оның маңдайынан иіскеу ол оразаны боспайды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи да өзінің айша анамыз ралнменде бет сүйіп және оны еркелеткендігі де ораза күйінде сондықтан бұл оразаға ешқандай оқасы жоқ Біз тек адам өзі ұстамды, ұстамды, болса... ұстамды болса ұстамды болса болды яғни өзінің шахуатын контрольдай болса Тия... жаңағы ғой иә біте... yeah. бәрекелді енді ұм, ереке тарауих намазына байланысты тарауық намазын үйде оқыса болады ма және әйел адамдар қалай оқиды тарауых намазын егер оларға мешітке баруға жағдай жоқ болса ол кісілер үйде оқуына рұқсат па деген сияқты сұрақтар тарауих намазы жалпы үкімі сүннет пайғамбар саллаллаху лейхиалам оқыған сол үшін бізде оқимыз тарауих намазын оқу бізді сауапқа кенелтеді сондықтан ер азаматтар мешітте оқығаны абзал әйел кісілердің мешіті ол өзінің үйі бөлмесі сондықтан енді әйелдер мешітке келсе оның үйде баласын қарайтын адам жоқ бала шағасымен келеді бала шағасы мешітте жылайды басқа қылады басқаға зақымы келуі мүмкін сондықтан әйел баласы үйде оқығаны абзал, абзал. ал енді мынандай кішкене ә, қиын заманда да мешітке келемін иманымды күшейтемін жаңағыдай енді үлкен жастағы кісілер сауап аламын деп не ықыластанып жатса оның әбестігі жоқ яғни келсе келсін рұқсат ал бірақ ә, ер азаматтар мешітке келіп оқуы ыыы құба құп -қоб себебі қазір біздің муфтият яғни қазақстан мұсылман діни басқармасы бүкіл мешіттерде алла разы болсын қарилар ұстаздар келіп бүкіл құранды осы рамазан айында пайғамбар саллаллаху лейх салям жәбірайіл періштемен бастан аяқ оқып шыққан хатым сол сияқты бізде осыны құранды хатым етуге тырысып бүкіл құранды фатихадан нәс сүресіне дейін осы рамазан айында тарауих намазында көп мешіттерде қазақ халқында жалпы мұсылман ел жұртында әдет болып дәстүр болып қалыптасып кеткен сондықтан ә, құран айында неге құранды бастан аяқ осы тарауих намазда оқып шықпасқа жамағатпен бәрекелді тіпті пайғамбардың сахабаларының уақытында сол қатын біткен кезде бала шағасымен жаңағы құранды оқып бітеді ғой содан кейін бәрі жабылып отырып дұға қылады екен себебі ол уақытта дұға тілектер қайтарылмайды деген иә риуаяттар бар екен қатым құран оқылып болғаннан кейін дұғалар қабыл екен сондықтан біз осыған сүйене отырып алладан мұқтаждығымызды қажеттілігімізді осы айды пайдалана отырып сұраймыз иншалла бәрекелді енді тағы бір қойылатын сұрақтардың біреусі жиі қойылатын О, ол былтыр да осы көп қойылды біздің эфирімізге ыыы ә... жалпы кейбір кісілер енді ә... намаз оқымайды намазға жайлап келгісі келіп жүр бірақ уақыты келіп қалды ол кісі ораза ұстап кетеді әлі намазын оқымайды бірақ осындай адамдарға кейбір кісілер айтады екен сен намаз оқымасаң оразаң қабыл болмай қалады деген сияқты сөздер айтатын көрінеді жалпы осы мәселені тарқатсаңыз Намазда, да зекетте да қай бір алланың бұйырған нәрсесі ол адам үшін өте бір пайдалы алла тағала адам баласына бір нәрсені парыз қылған болса ода үлкен бір жақсылық бар яғни ода үлкен бір не бар жақсылықтар хайыр бар сондықтан намаз оқымай жүріп ә, ораза ұстау ол оразаң қабыл болмайды деген нәрсе емес қабыл қылатында, қабыл қылып алатында, ол алла тағала сондықтан біз намаз оқымай жүріп сен ораза ұстағаның дұрыс емес ол намаз оқымай оқып одан кейін бар ораза ұстайсың деген нәрсе қате түсінік сондықтан рам, намаз өз орнына бір ғибадат болатын болса ораза да ол өзінше бір жеке ғибадат сондықтан намаз ораза да әр қайсы бізге әрбірімізге фарз айын. яғни әрбіріміз жеке жеке орындайтын парыз сондықтан оны орындауымыз міндет парыз тіпті кейбір ғалымдар мынандай сөз айтады екен осыған байланысты намаз да ораза да ол алланың аллаға жақындайтын есіктер О аллаға қай есіктен жақындаймын десе де алла тағала ешкімнің бетін қайтармайды деген екен да енді келесі сұрақ ерекем ораза кезінде укол салуға дәрі ішуге бола ма ем қабылдауға бола ма ондай адамдардың оразасы бұзыла ма және тіс емдететін кісілердің үкімі қалай болады жалпы біздің абу юсуф пен имам көзқарасы бойынша ы тіс емдетуге болады тіс бірақ жаңа қаны несі мына жақтан ыыы өтіп кетпеу керек өте сақ болу керек егер өзіп кететін болса байқа қоса да онда сол бір күндіктің қазасын өтейді дейді ал жалпы ыыы дәрі ішуге егер қатты ауырып тұрса жаңа айттым ғой біздің дініміз адамның өміріне қатты мән берген дін қатты ауырып тұрса онда оразасын бұзып дәрісін ішеді себебі ауру адам сосын жазылғаннан кейін емделгеннен кейін қайтадан қазасын өтейді бәрекелді егер пайғамбарымыз см толықтырып кетсек иә пайғамбарымыз саллаллаху ал ә, сүлік салдырған және қан алдырған ондай оқиғаларда ораза кезінде ораза кезінде Де, ол бұзылмауы мүмкін дейсіз ғой мүмкін келесі сұрақ Үм... мысалға бір кісілер айтады мен дейді ораза ұстадым сол басым айналып қарауытып ә, сондай жағдайлар басталды дейді түс қайта оразамды сол аяғына дейін аяқтауым керек па жоқ ашып жібергенім дұрыс па дейді егер шыдаса аяқтаған абзал ал бірақ жаңағындай қатты өзінің өміріне денсаулығына қауіп төнсе алла тағала рұқсат етіп тұр яғни оразаңды аш деп тұр сондықтан оразасын ашып кейін оны жазылғаннан кейін денсаулығы жақсы болғаннан кейін оның қазасын өтейді орындайды кенжеке бізде әйел адамдар енді ораза ұстаса ораза ұстаса және үйдегілерге енді әйел болғаннан кейін міндетін атқарып тамақ істейді ғой сол тамақ істеген кезде тамақтың дәмін көру керек болады енді ол дәмін көрмесе кешке таман сонша аңсап жеткен аузы жардағы көп адамның көңіл күйі өзгеріп қалуы мүмкін сондықтан да ол кісілер дәмін көрсе рұқсат па шариғатта әрине рұқсат егер ол тамақтың тек қана дәмін тілмен ғана сезіп оны ары қарай өңештен яғни ыыы ә, өткізбесе тамақтан өткізбесе оған рұқсат береді ғалымдар рұқсат береді ал енді мынау бал секілді болмаса басқа бір тәттілердің дәмін көріп нету ол дұрыс емес мм hmm. мысалы зат сатып алуға бардыңыз базарға yeah, yeah, yeah. оларды сатып алатын қажеттіс қажеттілік емес кезде оны нету ауызға тал салу оның дәмін сезіну дұрыс емес м hmm, бәрекелді ереке ы ә, мынандай сұрақ ауызы құрғайды көп адамның күн ыстық қой енді биыл енді алла біледі қандай болады былтыр мысалға көп жеңіл болды ең ыстық кезге келгенмен байқасаңыз көп уақыт кәдімгідей салқын болып жаураған адамдар болды ораза кезінде ыстық тамақ түгіл енді биыл алла біледі қандай уақыт болатынын дегенмен де біз ол ыстық кездерге жақын кележатқанын түсініп отырмыз адамның аузы құрғайды сол кезде ол аузын ә, сумен шайса рұқсат па иә yeah, мұздай сумен шаюға рұқсат бірақ былай қатты қарқара ғыып былай болмайды м hmm. себебі ода күмән бар кетіп қалу сондықтан қарқарап шаймасын бірақ былай дәрет алғанда ыыы ә, сақтықпен үш рез төрт рез ауызды ә, құрғап кеткенде шаюына шариғат рұқсат береді енді кенжеке ораза кезінде көп адамдар осылай ойлайды екен ашуланып қалады жұмыста болады жаңағы әрбір әр, әртүрлі кісілермен ренжісіп қалады сол кезде ол кісі сол ашуланып қойдым енді оразам бұзылды деп үйіне келіп аузын ашып жіберген кісілер болған сондықтан да ашуланған адам немесе біреуді байқаусызда боқтап қойған адам болу мүмкін бұл енді әлгі боқтауды рұқсат беріп тұрған жоқпыз дегенмен осындай жағдайда адамдардың оразасы қалай болады жағдай бұндай кісілер алладан кешірім сұрап тәубе етіп алладан кешірім сұрайды Пайғаман пайғамбарымыз саллаху хадисінде келтіреді ғой барлық адам қателесуші бірақ сол қателесушілердің ішінде ең жақсылары олар кімдер олар тәубе етушілер сондықтан тәубе етіп алладан кешірім сұрап сол бір оразаның кезінде қатты бір ашуланып қойған кездерімді алла тағала кешір деп ары қарай оразасын жалғастырады оразасын ашып жібермейді бірақ оның сауабы кемуі мүмкін абірақ оразасын ашпайды тағы да пайғамбарыдың егер сендер ауыздарың оразалы кезде сендер біреумен сендерді ренжітсе сендерді балағаттаса бірақ сендер оларға айтыңдар ескертіп менің аузым ораза мен оразамын деп ескертіп яғни мен қатты былай ыыы ұрыс керіске төбелеске түсіп кетпеңдер себебі оразаларыңа зиян болады деген бәрекелді яғни алла тағала мен оразамын деу арқылы ол адамды жаңағы жамандыққа жақсылықпен жауап беруге сабыр сақтауға тәрбиелейді дейсіз ғой бәрекелді келесі сұрақ ыыы ә, ораза кезінде қан тапсыру оразаны бұзады ма кенжеке ә, қан тапсыру мысалға жаңағы бір адам ауырып жатады ауыр халде жатыр деген сияқты соған қан кейде? қан тапсыру керек болатын болса оған қан тапсыруымыз керек сүлік салса хиджама істесе ә, оразасы бұзылмайды ал бірақ қан алса қан тапсырса ол басқаша онда ораза бұзылады м ә, біздің ханафи мазхабында ә, бірақ кейіннен кейін қазасын өтейді себебі ол анау жаңағыдай бір енді қатты жағдай болып бау, бір бауыры өлейін деп жатыр қан керек кезде қанын береді бірақ оразасы бұзылады кейін қазасын өтейді бәрекелді енді ә, осы сұрақта көп жиі қойылады мысалға азан шақырыла бастайды сол азан шақырыла бастаған сәттеыы ә, бір адамдар ауыз ашып жатады ал бір кісілер кейде бүйтіп отырып қалады екен жаңағы ә, ыазанның азанның шақырылып біткенін күту керек деп ойлайды екен кейбір кісілер осының ақ қарасын енді қараңыз бізде қазір аллаға шүкір дамыған заман күннің батқанын ә, күн батқаннан ә, кейін азан айтылады шамның уақыты кіреді сонда ақшамның уақыты кірді күн батты имам шықты да азаншы аллаху акбар деді ма бітті барлығы ауыз аша береді аша Ал, азанның аяқталғанын күтпейді азан айтқанын күтпейді сөйтіп азанға дейін мүмкін болса уақыты болса 10 минут жиырма минут дұға жасаған абзал себебі пайғамбарымыз айтады берік адам ауыз ашар алдында қылынған дұғасы кері қайтарылмайды дейді қабыл болған дұғалардың қатарына енеді дейді сондықтан біз осы уақытта көп дұға жасап азанды ести салп аузымызды ашып ә, сусынымызды қандырған жақсы себебі ол ауыз ашу ол қуаныш қой бәрекелді бізге берілген уақытымыз да өз мәресіне келіп қалды енді ереке кенжеке осы экранға қарап тұрып қаншама қандастарымызға биыл осы рамазанның қарсаңында бір оразаға үндейтін бір қанатты сөздеріңізді арнап жіберсеңіздер мұхаммед пайғамбарымыз бірде минбарына көтеріліп бара жатып әмин деп айтты сонда кейін сұрады үш рез әмин деді сонда сахабалар ия расулалла сіз неге әмин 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 деп үш рез айттыңыз дейді сонда ол кісі айтты маған жәбірәйіл келіп сұрады дейді сонда кімде кім ораза айында жетіп тұрып аман есен дені сау болып тұрып ораза айында ораза ұстап алланың жарылқауына алланың кешіріміне енбеген адам мұрнымен жер сүзсін деді сонда пайғамбар айттым мен яғни оған алланың лағынеті болсын әмин деп айттым дейді құдай сақтасын осындай пайғамбар айтқан лағынетке ұшырап қалмас үшін қадірлі қандас отандас бауырлар осы ә, ә, сауабы мол айда ә, күнәлар төгілетін керемет қасиетті рамазан айында қапы қалмай бәріміз жан дүниемен жаратқанға беріліп ораза ұстайық сауаптан қапы қалмайықкел құрметті мұсылман бауырлар ағалар алла тағала мынау рамазан айын баршамызға берекелі етсін рамазаннан келесі рамазанға аман есен жетуді баршамызға нәсіп етсін иншалла еліміз аман жұртымыз тыныш болсын бізде осы айда көптеп сауаптарды яғни көбірек құлшылықта пайғамбарымыз саллухсалам тағы бір хадисінде келтіреді ғой не дейді бұл рамазан айында жәннаттың есіктері айқара ашылатын тозақтың есіктері тарс жабылатын және шайтандар кісенделетін ай дейді сондықтан бұл осы ұлық ай он айдың сұлтаны болған рамазан айының сауабынан баршамыз құр осы рамазан айында баршамыз ораза ұстайық ағайын алла ниеттеріңізді қабыл есін бәрекелді құрметті телекөрермендер біздің уақытымыз өз мәресіне жетті ал асыл арна телеарнасы рамазанда сіздермен әр күнде тікелей эфирде қауышатын болады және осы тікелей эфирімізден бөлек қазақстанның түкпір түкпірінен өңірлерден облыс орталықтарындағы мешіттерден сіздермен тікелей қосылымға шығатын боламыз асыл арна телеарнасымен бірге болыңыздар ал сөзіміздің соңын әбубәкір кердері бабамыздың мына бір өлең шумағымен аяқтаймыз жаныңа азап хақ болар ораза намаз зекет қаш, уақытылы өтеп тұрмасаң деген екен алла тағала рамазанда бізді аман есен қауыштырсын